Әмен Қайдаровтың атақты қарлығаштың құйрығы неге айыр мультфильмі қазақ анимациясының бастауы. Алдағы жылы отандық анимацияға 55 жыл толады. Тәрбие құралы саналатын отандық мультипликацияның қазіргі жағдайы қалай? Балаларымыз қандай кейіпкерлерге еліктеп өсіп жатыр? Жаһандану ашық ақпарат заманында балаларымызға қажетті контент ұсына алып отырмыз ба? Олардың сұранысы қандай? Армысыздар ағайын, бүгін тікелей эфирде ұрпақ тәрбиесінде маңызды орын алатын отандық анимация тақырыбын талқылаймыз. Бүгінгі тақырыпқа қатысты айтарыңыз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыздар. Тақырыпқа қатысты сауалнамаға да қатысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Экранның шетінде 4-бұрышты QR код тұр. Телефоныңыздың камерасын қосып, соған жақындатсаңыз, біздің Telegram арнамызға қосыласыздар. Сол жерде арнайы сауалнама бар. Сұрақ мынадай, отандық анимацияны дамыту үшін не қажет деген сауал тастап отырмыз. Сұраққа қаражат, маман, насихат деген жауаптардың бірін таңдап, жауап бере аласыздар. Тақырыпқа ой қосуға шақырамыз. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер дейміз. Барлықтарыңызда балалар контент саласына жауапты мамансыздар, отандық анимацияның жанашырысыздар. Бүгінгі біздің студиямызға осы отандық анимацияның қыр-сырын білетін білікті мамандар келіп отыр. Енді әуелгі сұрағымызды біз Болат мырза сізден бастасақ. Балаларыңыз, немерелеріңіз қазіргі уақытта қандай мультфильм көреді сіздің? Енді балаларымыздың барлығы қазір өздеріңіз білесіздер. Біздің ақпараттық кеңістікте отандық өнімнен гөрі шетелдік өнімдерді көбірек көреді, өйткені жалпы біздегі қазір балалардың назарын экранда ұстап тұратын мульт өнімдердің дені мына танымал шетелдік телеарналар. Ақпарат және қоғамдық даму вице-министрінің өзі ағынан жарылып отыр, шетелдік мультфильмдерді көреді өкінішке қарай деп. Сіздердің балаларыңыз, немерелеріңіз смартфоннан не көріп жүр? Енді бұл жерде мынандай мәселені айту керек деп есептеймін. Мәселен, біздің мынау осы анимациялық фильмдерді түсіру мәселесі, бұл тек қана жай ғана былай айтқанда ойын сауық мәселесі емес. Бұл стратегиялық мәселе, бұл идеологиялық мәселе, осы тұрғыдан келу керек. Мәселен, айтайық, мынау Японияда басқа-басқа елдердің барлығында бұл мәселені кәдімгі стратегиялық мәселе ретінде қарастырады. Өйткені бұның арт жағында ұлттық қауіпсіздік мәселесі тұр. Өйткені ол жерде мына кәдімгі ұлтсыздану мәселесі тұр. Мысалы, өткен жылы мінекей осы жігіттердің барлығы куә, біз тіл комитеті жаңағы еліміздегі отандық мультфильм түсіретін жаңағы компаниялардың барлығын басын қостық бірінші рет. 50-ден астам компания барлығы бас қосылып, сол жерде кәдімгі онлайн талқылау өткіздік. Сол жердегі жаңағы бұл кісілердің айтып отырған проблемасы қазіргі уақытта өте бір былай айтқан кезде өзекті мәселелер. Өйткені қазіргі байқасаңыздар, қазіргі біздің балаларымыздың тіпті әкесі, шешесі қазақ болса да, баласының тілі орыс тілінде шығып жатыр. Не себептен? Өйткені олардың көретіні көзін ашқанда, деп айтайықшы, мектепке жетпеген әлі анау детсадқа жетпеген баланың көзін ашқанда көретіні ең бірінші, сіздер енді бәріңіз жас ата-анасыздар ғой, қолдарына жаңағы смартфон беріп қоясыздар. Ал смартфондағы оның қалап көретін мультфильмдердің барлығы басқа тілде. Сондықтан да ол алғашқы сөзі мәселе тілде ме, әлде біздің мультфильмдер сапасыздау ма, қазақша мультфильмдер? Жаңа Болат ағамыз айтып отыр, мысалы рас, ақты ақты көріп, қараны қара деу керек. Шынымен барлығымыздың балаларымыз осы күнде шетелдік контентті көреді. Бірақ ол біздің отандық мультипликацияның да туындыларымыздың сапасы жоқ деген, сапасыз болғаны үшін емес. Мәселе көрсететін дүние бар, бірақ біз сол дүниемізді әлі өкінішке орай көрсете алмай жүрміз. Ол тек қана YouTube арнасында ғана емес. Ол мысалы телеарналар, кинотеатр желісі, жаңағыдай стримингтік платформалар дейміз мысалы заманауи. Солдың арасында біздің туындыларымыз жоқ. Енді келе жатырмыз соған. Осы әңгімеге қатысты әртүрлі жастағы балалармен эксперимент жасаған едік. Мен өзім балалармен бірге отандық мультфильмдердің бірін көрдім. Олардың қызығушылығын қалай қабылдайтынын экраннан бірге тамашалайық. Бүгін мына жерде 8, 9, 10 және тіпті 5 жастағы да бүлдіршіндерді жинап, біз отандық мультфильмді көрмекпіз. Ал бастайық. Мультфильм көргілер келе ме? Иә! Yeah! Бізде осындай эксперимент. Бұл балалар мультфильмді қалай тамашалайды екен, оларға қызық екен, бірге көрмекшіміз. Қосайық.
Кимсе отурган сыякты көрүндү алган сыякты. Кесим кеттиме? Сен ондасың го. Жарайт, онда сен мамаңа бара тур, э? Биз өзүбүз көрө беребиз. 10 жаштагы балага мультфильм кызык эмес. Сондуктан чыгып кетти. Ал энди бул жерде тек 8, 9 жана 5 жаштагы балалар калды. Бул мультфильм 1 саатка жалгасат, бирок мине жартысына келдик, балалар тыпырлай баштады. Келе кой, мында жатасың ба? Аягын соза кой. Жатындар ау. Жақсы хабар ғой, өрмекші құласа, ол деген жақсы хабар. Мамаңа барасың ба? Көрмейсің ба, әрі қарай? Жарайды, бара ғой. Міне, бұл 5 жастағы көрермен, әрі қарай көргісі келмей, кетіп қалды. Нешедесің сен? 8-де. Сен де көрмейсің ба, әрі қарай? Жарайды, бара ғой. Отыра ғой, мына жаққа отырасың ба? Ой, не дейсің? Қызық емес па мүлде? Кетесің ба онда сен? Жарайды, неше дейсің сен? 8 жастағы бала, иә? Бара ғой онда. Міне, осымен 4-ші бала әрі қарай көрмеймін, маған қызық емес деп залдан шығып кетті. Ал, ау. Кейіп келе ғой. Ал басқа балалардың кішкене мазасыздана бастады. Біреуі былай қарай жатып, біреуі былай қарай жатып. Көрейік әрі қарай соңына дейін. Эксперименттің бір бөлігін көрдік. Мұның әлде жалғасы бар. Оны бағдарлама соңына қарай тағы бір тамашалаймыз. Отандық мультфильмді балалар қалай көргенін аңғарып отырсыздар ғой. Не дейсіздер? Өте қызық эксперимент екен. Жасап көрген жоқсыздар ма мындай? Бірақ жаңағы эфирден көріп отырған эксперименттің нәтижесінде балалардың жартысы фильмді көріп қалды. Негізі ол үлкен жетістік. Үлкен жетістік. Жалпы мына 1 сағаттық фильмді фильммен балаларды толық ұстап отыру деген ол енді білмеймін, былай айтқанда мүмкін емес жағдайдың бірі. Өйткені тіпті мысалы Диснейдің фильмдерін қойған кезде, мысалы әлемдегі ең үздік фильмдерін бірін қойған кезде 100% залдың барлығы отыра бермейді. Ол кәдімгі зерттелген нәрсе. Мәселе бұл жерде біз мұзбалақты жаңа қыздар айтып отыр, мысалы біз оны көріп қоямыз деп. Мүмкін содан ба екен? Бірінші көрген мультфильмді екінші ретте қызық болып бала көре бермеуші ме еді? Екінші рет көргісі келмей ме, әлде қалай? Біздің ең үздік туындыларымыздың бірі ғой мұзбалақ. Мәселен осының өзінде қазір нәтиже мынадай. Яғни менің ойымша бұл жерде мына шығармашылық көзқарас өзгерту керек. Бізде енді әрине ол үлкен мәселе, мысалға мына қазіргі түсіріліп жатқан мультфильмдерімізде біздің отандық кішкене идеялық жұтаңдық бар. Атап айтатын болсақ, бізде әрине мына аңыздарымыз, ертегілеріміз өте көп. Оның барлығының ішінде идея да, оның ішінде қызықты сюжет те өте көп. Бірақ біз ол сюжетті, ол идеяларды қазіргі заман балаларына дұрыстап жеткізе алмай жатырмыз. Неге жеткізе алмай жатырмыз? Енді сіз бір мысалды айтайық, жаңа сіз өзің айтып отырсыз, бір көрген фильмді бала екінші рет, үшінші рет қайтып көргісі келіп тұру керек. Тіпті ересек адамдар да оны көруге қызығу керек. Мәселен, алысқа бармай қояйық, Дисней деп енді олардың деңгейі бөлек, бірақ мына көршілес Ресей мемлекетінде түсіріп жатқан қазіргі мультфильмдерді алыңыздар. Үш богатырь жаңағы Алеша Маша Попович, Маша Медведь барлығының ішінде ең үлкен екі дүние бар. Біреу динамика бар, яғни балалардың назарын үнемі өзінде ұстап тұратын. Екінші осы заманғы қазіргі заманмен сәйкестендіру бар. Яғни ал енді біздерде неге ол өзіміздің ертегі аңыздарымызды алып солай жасай алмаймыз? Өйткені бізде ана дәстүрлі дүниелерге деген қоғамның дәстүрлі дүниелерге қатысты сын көп бізде. Неге біздің аңызымызды бұрмалап жіберді? Неге
ертегіні олай емес еді ғой деген сияқты. Мен осы жерде шығармашыл бостандық керек, драматургия керек. Сол кезде ғана біз аудиторияны ұстап тұра алатын. Алдар көсені шатын қып жіберу керек, өрмек шатап сияқты өрмек тұрмыш жіберу керек. Ондай дүниелер бар ғой, мәселен, ол ешқандай аңыз әңгіме емес, Қошқар мен Теке мультфильмі. Өте табысты өнімдердің бірі деп есептеймін. Мұзбала, Қошқар мен Теке, тағы қандай үздік мультфильмдерді санап бере аласыздар? Жоқ, жаңа айтып өтті ғой. Сіз айттыңыз, жұтаңдық бар депші. Шығармашылық қандай да бір көзқарас керек депші. Солай ма, Жәнібек? Жәңеге сіздер жасаған тәжірибеге негізінде айтатын болсам, мысалы, кез келген адам күнде көшеде келе жатып, мен сізді ұстай қалып, келіңізші мультфильм қарайық десе, қарайсыз ба, қарамайтын болуыңыз мүмкін де. Ол адамның өзінің қажетті кездері болады. Яғни ол кинотеатрларда кинолардың ең көп қаралатын уақыттар болады дейді, сенбі жексенбі күндер болады дейді, сондай кезеңдерге тура келді ме, келмеді деген ме деген бір сұрақ бар. Сосын дәл осы Мұзбалақты 2018 жылы Күлтегін екеуін Қазақстан концерт залында көрсетті Мәдениет министрлігі тегін балаларды. Сол кезде мен өзімнің екі баламды бірге ертіп барып көрдік. Ине шаншар орын жоқ. Екі күнде 10 мыңнан астам бала көрді. Екі ақ күнде ата-аналарымен келіп, кәдімгідей қалай болғанын сол жерде айтып отырып, қызық қасында отырып, арт жақтағы адамдардың әңгімесін тыңдап өткеннің өзінде мүмкін. Қолдайтын көрермендер бар, қазақ тілді азаматтары. Көрермендер бар. Сонымен бірге 2017 жылы Еуразия кинофестивалында ең алғаш мына қаншатырда көрсетілім болды тегін. Ешқандай үгіт насихат болған жоқ. Сол кезде балалар орындық жоқ, баспалдаққа дізіліп тұрып көрді, тамашалады. Аяқталған кезде шапалақ соғып деген кетпей 20 минуттай тұрып алған кездері болды. Міне, бұның өзі үлкен жетістік, сұраныс бар. Иә, және бірде сіздің айналаңыздағы балалардың қолына мынадай планшет ұстата салса, олар бірден не көреді? Бірінші кезекте мен айтайын, әрине қазақ тілдісіне кездессе көреді, кезікпесе нені көреді? Сізде мысалы үшін магазинге барып киім алмақшы болсаңыз, Қазақстанның өнімі неге алмайсыз? Өйткені жоқ, аз. Ресей жылына қанша минут анимациялық фильм жасайды? Қытай жылына 20 мың, 30 мың минут анимациялық фильм жасайды? Қазақстан бойынша бүкіл телеканалдар мен қазақ фильмдерін қоссаңыз, 300 минутқа жетпейді. Оған не кедергі? Өйткені сан керек, сан. Мемлекет жағынан қолдау керек, өндірісті молайту керек. Сан бар жерде бәсеке болады, бәсеке бар жерде сапа болады. Мемлекет жағынан қолдауы аз ба? Бұл енді бұғандан дейін ең алғашқы қолдау қазақ фильмінде болды. Мысал үшін біз өзіміз білеміз, 2004 жылдан 2014 жылға дейін жыл сайын 5-6 қысқа метражды мультфильм жасалып отыр. Ол деген жылына 60 минут өнім шығады деген сөз. Ал кейін Балапан арналысы ашылғаннан кейін барып, бюджет аз болса да, ең бастысы мамандар ұстап отыр, жан жаққа шашыратып кетпей, осы анимациялық кино төңірегінде жұмыс жасалады. Жылына қанша серия дейсіз қысқа метражды? Қысқа метражды. Негізгі қазақ фильм жағынан 5-10 мультфильм жасалып келді жатыр осы кезге дейін. Сөз сұрап отырсыз, Болат мырза, айтыңыз. Мемлекет қолдау жайында дұрыс айтады. Мемлекет қолдаусыз бұл бағытты бір қандай да бір биікке шығарамыз дедің өзі бөзсіз. Қазір енді креативті индустрия деген түсінік шығып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Жалпы осы бағыттағы дүниелерден монетизация дейді ғой, ақша табу, пайда табу деген сияқты, иә, бұның барлығы бар. Бірақ дәл идеологиялық дүниелерге келген кезде, ал кинода, анимацияда, жәлдегі балалардың мультипликациясы ол ең алдымен идеология. Яғни бұл ретте мемлекеттің көмегінсіз, жаңа айтып отыр, нәтиже шығару өте қиын. Сондықтан да өздеріңіз білесіздер, осы жақында ғана мемлекетіміздің негізгі бағыттары бойынша 10 ұлттық жоба бекітілді президентіміздің жарлығымен. Сол 10 ұлттық жобаның ішінде жалғыз осы идеология бағытында, оның ішінде руханият бағытында бекітілген ұлттық жаңғыру ұлттық жобасы бар. Ұлттық рухани жаңғыру. Ұлттық рухани жаңғыру ұлттық жобасы. Бұл жобаның негізгі үлкен бір бағытының бірі міне осы мына елбасымыздың бағдарламасында мақаласында жазылған құндылықтарды арай дәріптей отырып мемлекеттік тілді дамыту бағыты. Неге? Бұл өзара өте тығыз бір біріне тәуелді міндеттер. Өйткені руханият, тілсіз руханияттың мағынасы жоқ. Біз өзіміздің рухани жауһарларымызды түпнұсқада оқи алмасақ, Махамбет пен Абайды аудармада оқысақ, оның ешқандай қадір қасиет болмайды былай айтқаныңызде. Сондықтан да мемлекеттік тілді дамыту мәселесі бұл осы жобаның ең үлкен бағыттарының бірі. Ал енді
Biz енді ол үшін ол тілді дамыту үшін ең алдымен кез келген тілдің болашағы бала тілінде ғой. Мысалы, қазір әлемде ЮНЕСКО-ның есебі бойынша 530 тіл мына ұрпақтан ұрпаққа берілмеуінің салдарына жойылу үстінде. Яғни үлкен ересек ұрпақ сөйлейді тілде, а балалар сөйлемейді. Ал қазір балалардың тілін шығарып жатқан бұл экран. Осы да сізден кешірім сұраймыз. Енді біз анимациядағы тіл жайында қазір бағдарлама барысында кеңінен сөз қозғаймыз. Ал қазір бізде шағын жарнама. Құрметті телекөрермендер, біз жарнамадан оралдық. Бүгінгі біздің тақырыбымыз отандық анимация, мультфильмдер жайында сөз қозғап отырмыз. Егер пікір білдіремін десеңіздер, біздің WhatsApp нөміріміз жазулы, соған жазсаңыздар болады. Енді осы тұста қазақ фильмінің атынан келіп отқан ағамызға сөз берсек, жалпы Айдархан мырза, жа айтып өттік. Жылына сіздер, қателеспесем, 6 қысқа метражды фильм шығарасыздар. 5-6 қысқа метражды фильм шығарасыз. Неге аз деген сауал туындайды? Ол енді мемлекеттен бөлінетін ақша ғой. Сондықтан сол ақшаға 5-6 қысқа метражды фильмді түсіреміз. Бірақ биыл біз ұлттық фильмдерді қолдау орталығынан толық метражды фильм «Алтын адам» істеп жатырмыз. Биыл дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. 22-ші жылы ол Құдай қаласа экранға шығады. Негізі әріптестер айтып кеткендей, енді ел болашағы бесіктен басталады ғой. Анимация ол болашаққа салынған инвестиция, идеологиялық қару. Оны біз тиімді, сауатты пайдаланалсақ, болашақта менің елім, менің жерім, тарихым дейтін, тәрбиелейтін ұрпақ тәрбиелеуге мүмкіндігіміз бар. Жаңа мен айтып өткен қысқа метражды анимациялар кімде арналған? Оларды көріп жатқан балалар бар ма? Әрине, әрбір фильм бізге, біздің қысқа метражды фильмдер енді кинотеатрға шығара алмаймыз, өйткені қысқа метражды фильмдерді алмайды прокатқа. Бірақ оларды біз теледидардан көрсетеміз, интернетке саламыз. Олардың қазір біздің YouTube каналға кірсеңіз, просмотрлар бар. 100 мыңнан астам, 200 мыңнан, миллионға жететін просмотрлар бар. Айдархан мырза, қандай мультфильм екен жақсылап жарнамасын жасап алсаңыз болады біз. Мүмкіндік бар ондай. Атын атап, түсін түстеп, мына мультфильмді балаларыңызға көрсетіңіздер. Мынау жаңасы деп, мынау ең тамашасы деп. Жаңағында көрсеткен Мұзбалақ фильмі. Күлтегін күне түркі қолбасшысы туралы Күлтегін фильмі. Қошқар мен теке, мақтаншы қыз, иә. Өте көп мультфильмдер бар біздің YouTube каналымызда. Мақтаншақ қызды, жаңа қошқар мен текені, күлтегіні, мұзбалақты қайта-қайта көріп біттік, балаларға тағы жаңа мультфильмдер керек. Енді ол... Осы жерде мен рұқсат болса жауап берейін. Өткені жаңа айтылдыңыз, мемлекеттік қолдау деп. Бізде елімізде екі министрліктің қолдауымен анимациялық фильм түсіріліп жатыр. Бірі мәдениет министрлігі болса, екіншісі жаңағы ақпарат министрлігі. Бұл жерде жаңа ақпарат министрлігіне Балапан телеарнасы бар. Балапан телеарнасының жылына беретін жаңағы анимациялық сериалдар беретін мөлшері өте үлкен. Оның өзінің жаңағы көрермені бар, қалыптасып қалған бірнеше миллион, қателеспесем. Мәдениет министрлігінен ұлттық киноны қолдау қоры бар қазір. Орталығы бар. Сол орталықтың жаңа өкілімін. Сол жерде жаңа питчингтің нәтижесінде былтыр 2020 жылы 5 бірдей үлкен жоба қолдау алды мемлекет тарапынан. Қазір біз сол фильмдердің шығуын күтіп отырмыз. Оның ішінде екі толық метрлі, екі анимациялық сериал және біз бір қысқа метрлі фильм бар. Барлығы қазақ тілінде, барлығы жоғары жаңағы фокус группа деп отырмыз. Фокус группаның балалардың жас ерекшеліктерін ескеріп отырып жасалған. Бұйыртса осы жақын арада біз осы фильмдердің тұсаукесерінде тамаша, көбейе берсін өнімдер қазақша. Экраннан мақтанша қызды көрсетіп отыр Ақбөпе екі жаннан. Жалпы осы мақтанша қызды біз балалармен, қыздармен отырып көрсем, өзі қысқа ғана, қателеспесем, 15 минут, 20 минуттық мультфильм. Соңына дейін жету қиын негізінде мультфильм. Мысалға... Өте қызық мақтанша қыз. Мақтанша қыз, мысалға, менің де балаларым да көңілінен шықпайды. Оның орнына жаңа Маша Медведь көреді, басқа бір шетелдің блогерлерінің видеоларын көреді деген секілді ше. Енді шығармашылық іздеңіз бізде аз болып жатқан жоқ па, ақшадан бөлек? Жоқ, енді жаңа бірінші кезекте айтып отырмыз ғой, бізде осы кезге дейін қазақ фильмі мен Балапан телеарнасы қаржыландырып келді деп.
Маша Медведев болса, оның аудиториясы негізі әзіл балаларды көңілін көтеру үшін бағытталған. Ең қарапайым бір мысал, Маша Медведевтің 3 сериясына бөлінетін бюджет біздің Балапан телеарнасына бөлінетін 1 жылдық бюджетпен тең. Салыстырыңыз. Сосын, және ағаларымыз да айтып отыр ғой, ондай әзіл күлкіге арналған анимациялық фильмдер балаларға не береді? Тек көңілін көтеру үшін береді. Оны Қазақстанда азғантай бөлінген бюджетпен оған бола сұрап қылудың қажеті де жоқ. Балаларымыздың тілін солап шығарып отыр ғой. Балаларға оған идеология жағынан ұлттық тәлім тәрбиені беретін сондай қысқа 5 айналдырған 5 мультфильмді бәрін әзіл қалжыңға айналып жіберсек те болмайды ғой. Иә, орыстың Маша Медведев мысалы қыламыз, бірақ тілсіз мультфильм ғой, ол сөйлемейді ғой ол жерде. Музыкамен ғой. Бірақ Маша Медведевті де арнайы психологтар бүгінгі таңда балаларға көрсетуге болмайды деп шектеу қойып жатыр. Ол Маша Медведевтің соңғы серияларының бәрінде сөйлейді. Блогерлеріміз де сөйлейді. Әділбек мырза айтыңызшы, негізі солар ғой біздің балаларымыздың тілін шығарып атқан. Енді бұл жерде менімше мынау біздің шығарып жатқан отандық өнімдерді сүмірейтіп жаңағы жоққа шығаруға болмайды деп ойлаймын. Өйткені дәл бүгінгі осы біздің жүргізіп отырған хабарымыздың өзі негізінен анау көріп отырған миллиондаған адамдарға біздің жақсы туындыларымызды көрсетуге арналу керек еді. Қазіргі жаңағы сіздердің жасаған эксперименттеріңіз бар, басқа дүниелер бүгінгі айтып жатқан дүниелерден кейін ата-аналардың көпшілігі сол жаңағы өзде бұрын бар нәрсені одан ары қарай ай біздің мультфильм мүлде құрған екен, жоқ екен, біз біткен ел екенбіз ғой деген ойға келуі мүмкін. Жоқ емес, бізде бар. Өте жақсы мультфильмдер бар. Мәселен жаңағындай былтырғы жылы мен айтып отырмын ғой, осы біз тіл комитеті жаңа біз менде де сондай ой болған. Не қып жоқ деп. Сосын жігіттердің барлығын жинап сөйлескен кезде бұлардың проблемасын жаңағы өте көп жағы қаржы мәселесі бар. Сонан кейін мәселен осы мына мультфильм түсіретін жаңағы аппаратуралары өте қымбат, ол сатып алуға мүмкіндіктері жоқ. Содан кейін біздегі шетелдік мысалы қазір айтамыз, біз өзіміз жарайды сол деңгейде жаңағы түсіруге әлі жете алмай жатырмыз. Жаңағы аппараттың жоқтығынан, мамандардың жоқтығынан. Ондай болмаса, ең болмаса шетелдік жаңағы мықты-мықты мультфильмдерді дубляж жасақ қайтеді деген әңгіме туындайды ғой. Біз мысалы бүгінгі ана рухани жаңғыруға соны салып отырмыз. Ал дубляждауға да мүмкіндік бар, бірақ бұл жерде тағы да туындайды. Ол жерде мысалы олардың актерлері жаңағы жердегі герой кейіпкерлер бар ғой мысалы. Солардың даусын келтіретін, солардың іс-әрекетін келтіретін жаңағы мықты мамандардың тапшылығы тағы бар. Осындай дүниелердің барлығын қазып тереңінен өзіміздің дүниені көтеруге тырысу керек. Мен сіздерге бір мысал айтайын. Біздің тіл комитетінің осы тапсырысымен былтырғы жылы «Ақылды тентектер» деген мультфильм түсірілді. Сол мультфильм мысалы мынау шетелде 7 фестивальдің несін кезеңінен өтті. Біз оны фестивальға арнап әзірлеп жатырмыз ба, балаларымыз көрсін деп әзірлеп жатырмыз? Жоқ, біз енді жоқ, ол бұл деген сөз, яғни кәдімгі жаңағы сіз кішкентай ғана эксперимент жасап, соның нәтижесін бізге көрсетіп отырсыз ғой. Ал ол жерде бүкіл жаңағы әлемдік жаңағы неде фестивальда ол кәдімгі 7 фестивальдан өтіп отыр. Яғни ол жерде барлық нәрсе ескеріледі. Баланың қабылдауы, басқа дүниелердің барлығы тарапынан келген кезде бұлдың жаңағы актерлардың ойнауы, красочность, балаларды әсіресе тартатын нәрсе не? Ол жердегі анау мына балалар қарасаңыздар жарнамаға көп қарайды. Фестивальдің талаптары сай келеді, баланың сұранысына, ханымына, талғамына сай келеді. Көрдіңіз бе мысалы? Болат мырзаның қосары бар сияқты. Жалпы бұл жерде біз бір нәрсені түсініп алуымыз керек. Ұлттық жоба деп жатырмыз ғой. Осының аясында Әділбек Қаба мырза айтып отырған дубляж мәселесі. Қазір әлеуметтік желіде де жалпы сындар бар. Мәселен осы шетелдік өнім болғанда бұл жерде танымал біздің кабельдік операторларда күнделікті күні түні қосылып тұрған мультипликация арналарды айтып отырмыз. Оның ішінде Nickelodeon, Cartoon Network көп қой енді. Шетелдік. Балалардың бәрі соны көреді. Интернетте де жүрген сол арналардың материалдары дені негізгі. Бұл жерде біз бір нәрсе айтамыз, жаңағы сын осыған кеткен дубляжға кеткен қаражат неге анимациялық өзіміздің отандық өнім шығармаймыз дейді. Бұл жерде бір нәрсені жаңа түсіну керек. Бірінші, біз мынау Қазақстанның ақпараттық кеңістігіне кіріп жатқан балалар контентін қазақшалау, бұл бірінші міндет. Өйткені тіл арқылы барлық дүниені қабылдаймыз. Ал енді қазіргі отандық анимацияны өндіру, оны ары қарай дамыту, бұл екінші бағыт, бұл бөлек бағыт. Бұл жерде біз араластырмауымыз керек.
Ал энди жаңагы айтып отурмуз, жигиттер да айтып отур, бир анимациялык мультфильмге кететин каражаттын көлөмү өтө үлкен, өтө көп. Мына Маша и Медведьтин мисалында айтып отур, бир маусумуна биздин теңгеге чыкканда 2 миллиарддан көп акча кетет маселен. Ал энди биздин жаңагы дубляжга жумсап аткан каражатыбыз онун бир 100'den 1000'dan biri gana mesele. Teğinizge tanım. Bırak ya, bırak bunun maksatı ne? Maksatı biz balalar kontentin kazakşalı. Balalarımızın tili kazakşası olu gerek. Özleriniz bilesizdir. Bala söylemeyi turgan kezde kanday mutfilimde koyup bersen de sonu kured. Ağılsınca koyup bersen, ağılsınca kured. Orşa koyup bersen, orşa koyup. Kazakşa koyup bersen, kazakşa kured. Mene biz sol kazakşa koyup berledin sol materialdı berüğümüz gerek. Atanalar sol planşet bolsun. Ya bulmasa teledidar bolsun koskan kezde мүмкүндүк болу керек казакша контентти көрүүгө. Ул мүмкүндүк качан болот? 2025 жылга дейин 40 анимациялык фильм болот. Отандык өнүм. Сиз айтып отурганыңыз отандык өнүм. 2025 жылга дейин улуттук жоба аясында 40 отандык анимациялык фильм түшүрүү жоспары бар. Мына казак фильм азыр үлкен модернизациядан өтүп жатır. Ичинен шаармашылык бирлестик пайда болот казак анимация деген. Бурун болмаган мына 55 жыл болот казыр казак мультипликациясынын тарыхына. Биринчи рет сондай шаармашылык бирлестик курулуп отур. Онун негизги миндети өздөрү отуруп жана бир студияда мультфильм чыгаруу эмес, сервистик кызмат көрсөтүү биздин Казакстандагы нарыкка. Яны биздин Казакстанда канчама жеке менчик студиялар бар, анимациямен айналышып жүргөн канча азаматтар бар. Кече гана Аймен фестивалында өз көзүбүздөн көрдүк, жаш таланттар да бар, мүмкүндүктөр да бар, потенциал өтө зор. Мен солардын барлыгына колдоо көрсөтүү үчүн осындай шаармаштык бирлестик пайда болот. Жаксы түшүнүктү бир эмес бирнеше маселени көтөрдүңүздөр. Энди осы тусту Амен Кайдаровдун шакирти, Казакстан аниматорлор коомдоштугунун төрагасы Гали агабыз Skype байланышта отур. Ассалому алейкум. Аны тыңдап отурсуз го өзүңүздү. Уа алейкум ассалам. Аха, айтар оюңуз болсо, мархабат. Айтар ой көп. Азаматтардын айткандарын мен тыңдап отурмун. Қонарлық жайт бар, ішім ашып, налитын жай бар. Бірақ жаңағы мақтаншақ қыз қарап отырмын. Әмен Дисней дедік. Сол Америкадан келіп, Дисней болу міндетті емес. Әмендерін керемет қой деген американдықты көргем. Біздің кейін кезде жасалған мультфильмдерге ішім ашиды аға деген естігем. Өйткені кинода Анджелина Джоли мен Брэд Питт болғымыз келеді. Болу міндетті емес. Орыс пен Қытайдың мультфильмдерінде биздин көшпендер атап айтсак мен өзүм туралы айтайын көшпендердин урпагы ар кашан бир жаман ал жубас не керемет коркунучту болабыз сондуктан биз казак коомунун проблемасын баарын ошо эфирден байкап отурмун өйткөнү эң башты биз баатырбыз баатырбыз деп айгайлай бермей ал жубаздыкка да неге жана калжыңга да юморго да неге кызык нерселерге көңүл бөлүүбүз керек сол Рамиль Усманов казакча да билмейт бирок керемет керемет казакча мультфильмдер жасап шетелдерде жүлдөлү орундан түшпөйтүн бала. Вот айтатын сөз көп, мына дубляж деген керек пе ол? Маган казактын журналисттери көбүнесе дубляж бар эмес бага деген демеп отурмун, мында казакка бала табуудун кереги жок чыгар. Миллион үндөнү миллион кытайды киргизип алып карап отурайык. Ол деген өтүрүк. Казакта ишинде анау Адай отур, Жанибек отур, Айдархан отур, керемет азаматтар. Бирок казактын эң башты проблемасы анимациялык кинонун анимациянын өзүнө. Әмен марқұм мұғалімім сөйтіп жылап өтіп кетті өмірден. Мен оны 15 жыл тасы салғаным, жауымыз ішімізде. Мен оннан 15-ке дейін жазбаған жерім жоқ. Бір сұрақ қоя салайыншы, кешіріңіз. Соңғы уақытта шығып жатқан мынау қазақы анимациялар сіздің көңіліңізден шыға ма, жоқ па? Иә, жоқ деп жауап берсеңіз. Шығатыны бар, шықпайтыны да бар. Ұлттық анимация студиясы керек деп өзіңіз айтып жүруші едіңіз. Мен қазақ фильмінің ішінен ашылғалы отыр екен. Ол қазақ фильмінің ішінен ашылса, ол мен сияқты азаматтарды тыңдау керек. Тыңдамағаннан кейін бәрі уақытша. Жақсы, қазір студиядағы Айдархан өзі сұрақтар айтып жатыр. Болды. Ақыл кеңесімді айтып отырмын дейді Ғали аға. Әрине, біз Ғали ағамен жиі кездесіп сөйлесеміз. Қазір енді қазақ анимация шығармашылық бірлестік 2022 жылдан бастап жұмыс істейді. Қазір біз модернизация аясында 50 шақты жаңа техника алып жатырмыз, 50 жұмыс орын, жаңа компьютерлер, планшеттер бар. Сол жұмыс орындар қазақ анимация шығармашылық бірлесінде как раз жұмыс істейді. Жақында сол аниматорларды жинап,
қазақ анимациясын қалай жұмыс істейміз, қалай жоспар құрамыз, жүйе қандай болады, соны ақылдасып, оны келесі жылдан бастап жұмыс істейміз. Ғали ағамызға мүмкіндік бересіздер ме? Әрине, әрине. Жылына жалпы қанша? Мен өзім аниматор емеспін. Маған Адай болсын, Жәнібек болсын, Ғали болсын, маған бәрі бір. Бізге ең бастысы, бізге нәтиже керек қой. Біздің қанда ең бастапқы мақсат біздің балаларымыз біздің мультфильмдерді көру үшін. Дұрыс қой. Ол үшін сан керек. Бізде жылына Қазақфильм 5-6 анимациялық фильм шығарса, Балапан телеарнасы жылына 50-60 мультфильм шығарса, ол аз. Бұны ана Маша Медведті алсақ, Барбоскин алсақ, олар ай сайын 100-200 серия жасайды. Олар санымен алып жатыр. Біз, yeah, бізде бір жылда қанша анимациялық фильм шығып келді осы уақытқа дейін? Айтты, 6-ау деді ғой. 6-ау. Біз негізі осы тәуелсіздік жылдарында 70-тен астам анимациялық фильм шықты. Қазақ фильм киностудиясында. 4-ақ жылда 40 анимациялық фильм шығарамыз деп отырсыздар. Бұл мүмкін ба? Кім жасайды оны? Біз деген кезде біз мына қазақ фильмді айтып отырмыз қазір. Тек қана басқа Балапан телеарнасы бар. Ол Балапан телеарнасының жаңағы ауқымы өте үлкен. Қаржыландыру сериал. Қаржыландыру да басқалай. Ол жерде де қайталау көп бір мультфильмді бір күнде 3-4 рет қайталайды дейді. Балапан телеарнасының контенті балалар оны көрерменнің пікірі ғой, Балапанның алдында қызығып тамашалайтын қазір балаларымыз отырмайтын болды. Ол үшін Балапан арнасында да қаржыландыруды мемлекет өзі арттыру керек, қаржыландыруды қолдауды. Негізі ең менің ойымша бастапқы проблема ол халықтың саны да. Егер кино саласынан қарасақ, бізге осындай формула бар. Егер сенің фильмің миллион доллар тұратын фильмің мемлекетте өзін-өзін ақшаны қайтарсаң, халықтың саны 45-50 миллион адам болу керек. Бізде 19 миллион ақ адам. Фильмнің бюджеті 19 миллион халық. Иә, халық. Фильмнің бюджеті 300 мыңнан көп болмау керек. Анимацияда сондай. Қазір жақсы бір анимациялық толық метражды фильм жасау үшін шамамен 1 миллион доллар. Ақша халықтың санына қарай бөлінеді сонда. Әрине, әрине. Енді осы тұста халықтың қалауы қандай, біздің халық, балалар қандай мультфильм көреді екен? Тыңдап білейікші, Елорда тұрғындарынан арнайы сауалнама жүргізген едік. Көп. Мен қосқан мультикті көре беремін. Аниме. Мен Қоланды Батырды көремін. Ужастиктер мен комедиялар көремін. Мультфильм болғанда вот эти тиктоктарда қарайды. Ұлттық қазақша мультиктер көбінесе көргіземіз дейді. Сосын орысша. Көрсетіп отқан мультфильмдерді көреді ғой. Мен тіпті қарамаймын, қандай мультфильм көреді. Ютубтағы, сосын Спанжи Бобты вообще көрсетпеймін. Себебі? Өйткені олар маған ұнамайды. Фигуралары жана нелері бәрі ешқандай тәрбиелік мағына жоқ оларда. 100% көреді деп айта алмаймын әрине. Қазір бізде теледидарда көбінесе қазақ фильмдер, мультиктер көрсетіп жатыр ғой. Өте жақсы мультфильмдер. Сонымен қатар тағы да көбірек болса деп тілеймін. Соңғы тілекке бәріміз қосылатын сияқтымыз. Жақсы қазақ мультфильмдер көп болса деген тілек. Бағанан бер қаржыға тіріліп отыр. Қаржы керек дедіңіз, Маша Медведтің бюджеті бәленбай деп айтыңыздар. Маман тапшылығы да айтылды мына жақта. Сіз айтыңызшы, Болат мырза, қашан қаржы бөлінеді, қашан жаңа көрермендердің тілегі орындалады? Енді қаржы мәселесі ол ешқашан күн тәртібінен түскен емес. Барлық жақсы дүниеге міндетті түрде дұрыс қаражат керек. Жігіттермен толықтай келісемін. Жақсы дүние шығару үшін жақсы қаржыландыру болу керек, жағдай жасалу керек. Бір сөзбен айтқанда енді осының барлығын ескеріп отырып, жаңа айтып отырмын, мына қазір 2022 жылдан бастап 2025 жылға дейін ұлттық жоба қабылданды деп, оның ішінде осы бағытқа үлкен мән беріліп отыр. Оның барлығы мына мәдениет министрлігі тарапынан есептелініп, жаңа айтылып отыр, 40 анимациялық фильм 2025 жылға дейін деп. Бұл отандық өнімге берілетін тапсырыс мемлекет тарапынан. Ал енді оның қазір қаражатын мен есімде жоқ, нақты қанша бөлінген, қанша бөлінетін. Бірақ бұның барлығы сол бюджет есебінен, мемлекет есебінен. Жаңа елде айтылып отыр, анау халықтың санына байланысты, көп нәрсе байланысты деп. Әрине, бірақ
На Ресейде де биздикиндей фонд кино деген уюм бар билесиздер. Мемлекет бүгүл тапсырса сол фонд аркылуу берет. Мына соңгу 4-5 жылда алып карайтын болсаңыздар, бул жердеги сол шаар салып фонд кинонун тапсырысы менен чыгарган кинонун 4-өөнүн 3-өө өзүн актамайт каражатын кайтарылма жагынан. Яны бул жерде мемлекет сол кинолорго тапсырыс берүү аркылуу идеологияга идеологиялык багытка үлкен колдоо көрсөтүп отур. Жакшы сөзүңүз түшүнүктүү болду. Осы тусту менин сол капталыма сөз берсем, кечирим сурайм, биздин убактыбыз тапшы. Акча бөлүнөт деди. Алдагы убакта колдоо болот деп айтылды. Осы колдоодо ары карай алып кете алатын мүмкүндүк барбы, мамандар барбы бизде? Жаңа Галияга дурус айтты. Бизде мына анимациялык фильмде менеджерлер жок деп. Ушуну мен солай. Biz жаңа айтып отурмуз го. Биз фильмди жасауды үйрөндүк. Бирок ол товарды, товар этин санасак аны. Аны ары карай жылжытуу, сатуу, өткүзүү, көрөрменге жеткизүү жүйөсү бизде али калыпташпаган. Ол кинотеатр болсун, жаңагы стриминг платформалары болсун, шетелдик прокат болсун, интернетке чыгаратын болсун. Онун баары бизге жүйөгө салынбаган. Мисалы, биз мынау Күлтегин менен Музбалак чыгарган кезде 2018 жылы Казак фильм киностудиясында. Ары карай жаңа кинопарк желиси менен Басқа да прокатчиктер бар, кинотеатрлар желісілермен сөйлескен кезде, бұлар айтады, бұл біздің шығарған дүниеміз, бізге бұл қызық емес, көрермен келмейді дейді. Сөйтіп бізді жаңағындай таңғы сағат 9-ға қояды, балалар мектепте отырған кезде. Болмаса тіпті түнге қоюы да мүмкін, мысалы, тек қана жаңа балалар келетін уақытта қоймайды. Өткен шетел мультфильмдері бар. Мәселе бұл жерде заңмен егер бекітілсе, бұл жаңағындай ұлттық тілде, қазақ тілінде түсірілген фильмдерді прайм таймға қой деп мысалы бір талап қойылса кинотеатрларға. Ондай болса, ол кезде бізге бір нәтиже болады деді. Мәселе көрермен бар, бірақ көрерменге жеткізетін жүйе жоқ. Менеджерлерден бөлек мықты мамандар бар ма бізде, Жәнібек? Бізде мықты мамандар бар, оған дәлел күткені халықаралық республикалық конкурстарда гран-прилер алып жүрген анимация саласының мамандары бар. Сосын Швейцариядан, Америкадан, Украинадан, Белоруссиядан, Азербайджаннан заказ алып жасап жатқан біздің қазақ анимациялық студиялар бар. Сапа жағынан олар жан жақты талаптарды орындай алады. Ендігі біздегі мендегі бір өтініш білім министрлігі жағынан осы анимациялық кино режиссурасы мамандығына бөлінетін гранттар санын арттырса деген өтініш бар. Өзім Қазақ ұлттық өнер университетінде 2012 жылдан бері осы мамандыққа жыл сайын студенттер қабылдап түлектер шығарып келе жатырмын. Жылына бөлінетін грант 5-6. Ал биыл ең көп грант 10 грант бөлінді. 10 грантқа 26 адам оқиды. Яғни 30-дан астам 40 адам келеді. Бұл біз ешқандай үгіт-насихат жүргізбеген кезде өздері естіп келіп түсіп оқитын балалар. Білім және ғылым министрлігінің өкілі түртіп алып жатыр қағазына. Иә. Сосын ода оқу беретін, оқытатын, білім беретін ұстаздарды, не болмаса сол университетке келіп сабақ жүргізетін мамандарды дайындау жағын тек университет қана емес, болашақ бағдарламасынан, сосын ұлттық киноны қолдау орталығынан арнайы шетелдерде осындай бір жыл, екі жыл дайындайтын курстар бар, әлемдік Walt Disney Pixar солармен бірге қатар жұмыс істейтін. Солардан оқып, білім алып келуге мемлекет жағынан қолдау керек. Өйткені мен жеке ақшама барып оқитын болсам, бір жылына оларға 10-15 мың доллар төлеймін. Ал оны жеке қалтамнан шығарып келу мүмкін емес. Бізде жоғары оқу университеттерінде мұғалім болу үшін міндетті түрде магистратура аяқтаған дипломың болу керек. Мысалы үшін 3D анимацияны алып айтатын болсақ, ондай мамандық бізде Қазақстан бойынша жоқ. Магистратура түгіл, бакалаврда жаңа технологиялық. Оны біз шетелден оқытуымыз керек. Ал болашақ бағдарламасының ішінде ол шетелдегі дайындайтын жеке оқу орталықтары олардың тізімінде жоқ. Яғни олар тек мемлекеттік алдыңғы қатардағы 5-6 университетті талдайды. Міне мәселе қайда жатыр? Соған кемшін тұстарды осы рухани жаңғырудың кеше кездесуде де ұсыныс айттым соларға. Мамандарды дайындау жағын, тәжірибе тағылымдамадан өткізу жағын осы ұлттық киноны қолда орталығы да бірге қолға алса деймін. Бізде мықты оқытушылар аз болса, грант саны аз болса, жаңа 3D графика дедіңіз ғой. Ондай оқытатын мамандығы жоқ болса, білікті мамандар қайдан шығып отыр? Жоқ, мына жерде оқытатын ұстаздар жоқ деген нәрсе емес. Алматыда, Астанада Қазақ ұлттық өнер университеті бар. Осында дайындап келе жатырмыз. Сосын Алматыда Жүргенов атындағы өнер академиясы бар. Сосын сол өнер академиясының колледжі бар, Шымкентте Қастеев колледжі бар. 3-4 оқу орталығы бар. Бірақ
жеке өз басымды алып айтқан болсам, өзімнен шыққан студенттердің өзі, со жаңа әлемді айтып отырмын ғой, әлемдік нарықтармен бірге жұмыс жасап жатырса қазалт деген. Ол өте сапалы деңгей. Бірақ ол бізге әлі де жеткіліксіз. Өйткені бұл жаңа технология деген нәрсе айтып отырмыз ғой. Ол күн сайын жаңарып өзгеріп отырады. Ең қарапайым нәрсе бізге бүгінгі таңда 3D анимация жасайтын өзімізде де жасап жатырмыз. Бізде басты проблема рендер аппараты. Рендер аппараты ол өте қымбат тұрады. Оны біз студияға ақшасына $300,000 сатып әкесек, 2 жылда ол жаңа несі шығып кетеді де біз ілесе алмай қаламыз. Ондай нәрселерді сол жаңа рухани жаңғыру орталығы не болмаса Қазақ анимация шығармашылық бірлестігі алу керек деп, соны студияларға аренда ретінде беру керек деген сияқты. Олардың бәрі жіп кетісіп алдық. Осы ретте жаңа көрермен бар дедіңіздер. YouTube маманына кезек берсек, Skype байланыспен YouTube-тағы көрермен не көріп жатыр екен, соны бір баяндап берсе, проблемаларды одан кейін тағы да жалғастырып айта жатармыз. Айгерім, сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Бірде айтып жатырмыз ғой, мультфильм аз деген сияқты, бірақ бәрі бірде бұл басты идеология құралы Әмен Қайдаров жасаған Қарлығаштың құйрығы неге айыр, Тасша бала, Ақсақ құлан сынды мультфильмдерді айтпай кетуге болмайды бұл жерде. Себебі осы бас аяғы 3-4 мультфильмнің өзі қаншама кеңестік идеологиясына құрылған мультфильмдерге төтеп берді деп айтуға болады. Ал қазір біздің жасөспірімдер смартфонға, телефонға байланып не көріп отыр екен, Айгерім бізге айтып береді. Техникалық ақаулар болып отыр. Қазір алдағы уақытта біз Айгерімді қосатын боламыз. Осы да менің бір айтайын деген нәрсем, бұл жерде жаңағы осы YouTube-қа қатысты. Мынау біздің енді мультфильмдердің балалардың көпшілігі қазіргі уақытта теледидардан балапанды қосып, не болмаса басқа жаңағы шетелдік мультфильмдер көрсететін арналарды қосып отырып көреді. Ал енді балапанды қазақша, басқа тілдердікінің бәрі басқа тілдерде екені белгілі. Олардың қазір енді аудару мәселесін енді қолға алып жатырмыз ғой. Енді көбінше қарайтынымыз біз телефоннан или басқа смартфоннан YouTube-тан алып қосамыз. Ал енді YouTube-тағы ол жаңағы қазақ тіліндегі мультфильмдер өте аз. Ол жерге YouTube-қа орналастыру үшін белгілі бір қиындықтар бар. Өзіне сұрақшы Айгерім айтады. YouTube қазақша сайрап тұрса ғанекей. Қазіргі балаларды тәрбиелеуші құралдың бірі смартфон қой, Айгерім. YouTube желісінде отырған балалар не көреді? Осыдан бастайықшы. YouTube желісінде отыратын балалар негізі YouTube Kids бар балалар үшін. YouTube негізінен 2019 жылға дейін платформа сияқты ол барлық адамдарға бірдей рекомендация дейді ғой, бірдей контентті көрсетті. Балаларға арналған, ересектерге арналған контент деп бөлінбеді. Қазіргі таңда 2019 жылдың қараша айынан бастап YouTube Kids деген программаны шығарды. Ол жақта арнайы балаларға арналған контент бар. Ата-аналардың барлығына менің айтатыным, балаларыңыз 13 жастан кішірек, немесе балаларға арналған мультфильм, балаларға арналған программаларды қосқыңыз келсе, YouTube Kids программасын алып телефонға жүктеу керек. Өйткені YouTube Kids-та балаларға арналған контент бар. Қауіпсіздік жағы тамаша, ал контент нақты не көреді балалар? Балалар негізі көретіндері мультфильм жағынан қарайтын болса қазақша. Ол Балапан телеарнасы бізге қосылған. Сосын көретіндері Күлше қыз сияқты, Қобыланды сияқты мультфильмдер. Қазақша алатын болсақ. Бірақ егер бүкіл әлемді алатын болсақ, онда әрине ол басқа шетелдік каналдар, шетелдік YouTube арналары. Ол жақта неге оларды көреді деген сұрақ туындайды тағы да. Өйткені ол жақтың динамикасы видеолар қысқарақ, сосын видеоның динамикасы өте үлкен. Мысалы, бір сюжеттің ішінде бала бір нәрсеге қатты терең бір ойға кірмейді. Ол, мысалы, видеоның динамикасы, сюжеті өте қарқынды болады. Сондықтан да менің ойымша олар осындай басқа шетелдік видеоларды көруге тырысады. Сосын бізде TikTok тағы да оның да әсері бар. Басқа бізде Instagram, оның да әсері бар. Солардың барлығын көргенде, соңында осы шетелдік контентте көреді. Иә, рахмет Айгерім. Қауіпсіздігі тамаша деп мен айта алмаймын. Менде бала шағам бар ғой. Мысалға, адам шошырлық видеолар шығады, мультфильмдер шығады, оны білесіз. Енді оны
Бұдан кейін көрсетпе деген қонақпаны бассаң, ертесі күні қайтадан көрсетіп тұрады. Қараңыз, YouTube-та, YouTube бұл жағынан өте қатты контентке қарайды. Олар мысалы детский контент, детский политикаларын бөлек шығарды. Ол политика бойынша зорлық-зомбылық, ересектерге арналған контент ол болмау керек. YouTube негізі музыканы, дыбысты, видеоны барлығын ең бірінші видеоны салғанда робот тексереді. Егер робот ешқандай ондай картинка дейді ғой, ондай фотоларды, ондай видеоларды көрмесе, ары қарай система ары қарай жібереді. Егер сіздер жалоба кнопкасына басатын болсаңыз, одан кейін YouTube-тың модераторлары бар. Ол 100 000 адам, әлем бойынша 100 000 YouTube-тың модераторлары бар. Олар өздері адамдар отырып тексереді видеоны. Одан кейін егер ол видео мысалы детский контентке жатпайтын болса, онда ол видеоны өшіреді, блокировать етеді дегендей. Бірақ сонда да менің беретін кеңесім, қаншама YouTube өзі осындай политикалар жасап жатыр, осындай блокировка жасап жатыр. Сонда да осындай контенттер бар, балаларға арналмаған контент балалардың контентіне кіріп кетеді. Сондай кездерде менің айтатыным ата-аналар негізі қарап жүру керек балаларды. Жақсы, айгерім, кеңесіңізге көп рахмет, ата-аналардың құлағына алтын сырға. Ал осы ретте Әділбек аға өзіңізден сұрағымыз келеді. Анимация тілімізді насихаттайтын құрал ретінде біз пайдалана алып жүрміз бе? Отандық анимацияның тілі балаларға қаншалықты жақын? Отандық анимацияның тілі балаларға өте жақын деп айтуға болады. Әсіресе жаңағы мына тіпті кейде мысалы мынау әлгі теке мен қошқардың әңгімесі болмаса әлгі жалмауыз кемпір туралы сол кездегі мысалы айтылған сөздер бұл анау балаға жаңағы көп қолдана бермейтін тілдерді үйретуге көп көмектеседі. Бұл бір. Екінші мәселе, енді жаңағы кемшілік YouTube-тың мәселесін тағы да кішкене қосып айтып кетсек, біздегі жасалған бүкіл мультфильмдердің барлығын негізі YouTube-ке апарып орналастыра салғанға мүмкіндігі жоқ. Оларға жаңағы орналастыру үшін белгілі бір шектеулер бар. Сондықтан жаңағындай біздің жаңағы барлық жаңағы жасалып жатқан дүниелеріміздің барлығын YouTube-тан қарай алмайды. Ал шын мәнінде мен айтар едім, ең басты мәселе басқа дүниеге бөлмесе де біз Астана қаласында керемет мұз қалашық саламыз да ертесі күні еріп кетеді ол. Соның орнына миллиардтаған ақшаны, одан да көп ақшаны, егер біз ел боламыз десек, ең алдыменен мультфильмдерге салу керек ақшаны. Өйткені біздің баламыз жетімдей көзін ашқаннан бастап мемлекеттік тілді үйрену керек. Сонда ғана ол ертең мектепке дайын болып барады. Сол жаңағы біз айтып жатырмыз ғой, анау тек қана развлечениелер ол да дұрыс шығар, баланы қалау үшін ендасында күлу керек, ендасында көру керек. А бірақ шын мәнінде ол идеологияның құралы. Бала кішкентай кезінен бастап өзінің елін, жерін, батырларын, басқаларын танып өту үшін, өсу үшін осындай да идеологиялық тұрғыда болу керек кішкентай кезінен. Жаңа бағдарламаның басында эксперимент көрсеттік қой, соның жалғасын бір тыңдап алайық. Балалардың өзі не дейді екен? Мультфильмнен сен неге шығып кеттің? Өйткені мен бұны 10 жасқа дейін көріп қызық емес болып қалды. Сондықтан да мен жаңа мультфильмдерді қалаймын шыққан. Қазақша мультфильмдер аз шығып жатыр ма? Аз шығып жатыр. Мен көп шыққанын қалаймын. Мен қазір Хайди көремін. Тағы да көп деген мультфильмдерді көремін. Бірақ мен орысша көргенді және аудармалы нелерді көремін. Шетелдік аудармалы мультфильмдерді көремін. Сен неге әрі қарай көрмей кетіп қалдың? Қызық емес па? Рапунцель көремін. Сен Рапунцель көресің ба? Тағы қандай мультфильм көресің? Холодное сердце. Холодное сердце? Тағы? Золушка. Золушка? Ал бүгінгі мұзбалақ жей саған ұнамай ма? Мысалы ғанақтысын айтсақ, Золушка, принцессалар бар. Принцессаларын айтсаған, батырлар ұнамай ма? Ұнай ма? Батырлар туралы мультфильм ұнамайды? Да. Ханшайымдар ұнайды? Өйткені мен бұны кинотеатрдан көрген және телефоннан 4-5 рет көріп алған. Көбірек музыка ұнады. Өте әсерлі музыка бар. Ерлік жасаған ұнады. Сен де сонда ерлік жасар ма едің? Егер еліме жау шапса, көмектесемін. Қай мультфильмдерді жақсы көресіңдер сендер?
Красная шапочка. Красная шапочка Натасын басын? Человек-паук. Человек-паук? Ана урбатырлар туралы мультфильмдер көп па? Көп емес, кішкене азырақ. Ишин пысқан жерлер болды ма? Ұйықтағың келген жерлер? Жоқ. Болған жоқ па? Бірінші рет көрдің ба бұл мультфильмді? Қандай мультфильмдер ұнайды саған? Халық ертегілері және ертегілер. Бұның ішінде музыкалар өте көп болды. Мен байқадым, сен сол кезде ұйықтағың келіп кетті. Солай ма? Болған сондай. Бірақ шыққым келмеді, өйткені мультфильм қызық болды. Бізде бірақ Диснейге әлі деңгейге жеткен жоқпыз. Мәссаған. Бірақ әлі күшті мультфильмдер шығады деп сенемін. Диснейден осы шығамыз деп сенемін. Бұл мультфильмнен сен не түсіндің? Мен жамандықтарды айыру білуге үйрендім. Сүнгенде мен тек жақсылық жасауды үйрендім. Бала тілі бал. Диснейдің деңгейіне жеткен жоқпыз дейді. Жақсылық жасауды насихаттайтын осындай мультфильмдеріміз көп болсын дейміз. Біз Мұзбалақты әдейі көрсеттік. Бұл мультфильмнің онша еместігін көрсету мақсатында емес. Баланың деңгейінде тыңдап көргіміз келді. Бәрі көрген, бұған дейін бірнеше мәрте көрген, сонда да қалып ұйып тыңдап көргендері бар. Бірақ осы жерде сауал туындайды. 2018 жылы шыққан Мұзбалақ. Сіз айтып отырған күлтегінде 2018 шыққан. 19, 20, 21, 4 жыл өтті. Неге біз әлі осы Мұзбалақты айтып жүрміз? Неге біздің одан да тамаша, одан да керемет мультфильмдеріміз шықпай жатыр? Қаржы бөлінбеген солай ма? Негізі мультфильмнің өндірісі өте ұзақ процесс. Біріншіден ол бір 6 ай, 1 айдың ішінде жасалса, қолма-қол жасай салатын нәрсе емес. Мысалы, Мұзбалақты 2,5 жыл жасады бір фильмді. Күлтегінде шамамен сол мағайда. Мысалы, неге Disney студиясы көп фильм шығарады? Өткен қатарынан мысалы, бірінші жағы Золушка деп, Рапунцель деп отыр. Тағы бір деген солардың бәрін қатар, бірнеше команда бір-бірімен қатар жасайды, сол кезде жаңағыдай 3-4 фильмді бірақ береді. Енді олар тағы да айналып келгенде қаржы мәселесі келіп тұр. Тағы да оның жарнамалау жағы да осалдау сияқты емес па? Қалай қарайсыз? Қалай ойлайсыздар? Себебі олардың жаңағы Бэтмен шықты ма, ойыншығы шығады, оның мультфильмі, кітабы, киімі шығады. Ертеңгіліктерге алдар көсе болып киініп келетін бала көрген жоқпыз, бірақ Бэтмен болып, өрмекші адам болып киініп келіп жатыр біздің балалар. Дұрыс айтасыз. Оны мерчендайзинг дейді. Мерчендайзинг деген мамандық бізде ешқайда оқытылмайды. Жаңағы менеджер деп айтып отырмыз мысалы. Сондықтан осының бәрін ескеріп, оның бәрі айналып келгенде тағы да қаржы мәселесіне келіп тірелеміз. Өйткені оның бәрі қаржы табу үшін қаржы шығару керек қой бірінші. Сондықтан жаңағындай Человек-паук деп отыр, Рапунцель деп отыр, оның бәрін әрине жаңағындай. Жаңа айтып отырған креативті индустрия дегеніміз осы ғой. Жаңағы бір өнімнің танымалдығын арттыру арқылы белгілі бір экономикалық эффект алу. Мынау жобаның бір нәтижесі де осы. Жаңа айтып отырған Мұзбалақтың өзі біз жай ғана Мұзбалақ деп айтып отырмыз ғой. Шын мәнінде келгенде ол 2018 жылдан кейін Германияда ең үздік анимациялық фильм номинациясын жеңіп алды. Израилияда ең үздік анимациялық кино алды. Ресейде алды. Тағы да қай елде 5-6 жүлде алды. Анимация саласында осындай жетістіктер көбейе берсін. Бірақ өкініштісі, кешіріңіз, мен айтасын соны. Сол анимациялық фильмді, толық метражды мультфильм жасаған жігіт ешқандай ешкім білмейді оны. Бірақ қарапайым бір әнді ойындап жүрген ән орындаушылар жыл сайын мәдениет қайраткері, мәдениет еңбек сіңірген қайраткері атағын алып жатыр. Неге сондай режиссерларды мемлекет жағынан қолдамайды деген өкініш жағдайлар. Жақсы, рахмет, бағдарламамыз аяқталуға жақын біраз проблемалар жіп кетіздік. Құрметті көрерменіміз, бағдарлама барысында экранда жолданған сауалнамаға QR код арқылы жауап берулеріңізді өтінген болатынбыз. Отандық анимацияны дамыту үшін не қажет деген сұрақ қойған едік. Сауалнамаға қатысушылардың 27% қаражат деп жауап беріпті, 54% маман тапшылығы және 19% насихат аз деп жауап берген екен. Енді бүгінгі бағдарламамызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Түрлі кейіпкерлерді айттық. Енді ондай кейіпкерлер бізде бар. Міне менің қолымда кітап тұр. Қазақ ертегілері осының ішінде түрлі кейіпкерлер бар. Осыны экранда алса, осыны анимацияға алдырсақ, әрине нұр үстіне нұр дегім келеді. Сау саламатсыз. Осымен біздің бағдарламамыз тамам. Келесі жүздескенше аман болыңыздар.